Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Эксел оқулығының студент бүгін түсіндіретін боламын, яғни 39-40 бет 3-ші бөлімнің жалғасы. Сабақты көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп кетеміз. Ендеше сабақты бастаймыз. 4-ші жаттығу exercise 4 complete the sentences about your best friend, say or write дейді. Яғни өзіңнің жақын досың туралы мына сөйлемдерді толықтыр, айт немесе жаз дейді. Ендеше жаздым мен мысал ретінде. Бірінші, my best friend's name is Аня. Яғни мысал ретінде жаздым. Мына жерде өздерінің достарының есімін жазсаңдар болады. She or he, яғни қыз болса she дейміз, ол болса he дейміз. She is my best friend because we have a lot of fun together. She is honest and loyal. Яғни оның қандай екендігін сипаттаймыз. Келесі, we like, біз жақсы көреміз дейді. Going to the cinema and knowing all about film stars. Біз киноға барған жақсы көреміз және де фильм жұлдыздары туралы білгенді жақсы көреміз, барлығын білгенді жақсы көреміз деп жаздым. Келесі 5-ші, tell the class about your best friend. Өзіңнің досың жайында сыныпқа айтып бер дейді. My best friend's name is Артем. Яғни мысал ретінде жазып жатырмын. He is my best friend because we like doing things together. Онымен жақын доспыз, себебі бірге көп нәрсе жасағанды ұнатамыз. He is friendly and fun. Ол өте сондай досшыл және көңілді. We like playing football and going to see football matches. Біз футбол ойнаған жақсы көреміз және футбол матчтарына барған жақсы көреміз деп жаздым. Келесі 6-шы listening, яғни тыңдалым. Listen to Арсен talking about what he and his friends like doing. Арсеннің өзі және досы екеуі не істегенін ұнататыны жайында тыңда дейді. Match the people and the activities. Әр адамның немен айналысатындығын сәйкестендір дейді. Бірінші Арсен дейді, яғни ол жақсы көреді. Арсен swimming, ол жүзгенді жақсы көреді. Келесі Рахим, яғни ол бізде taking photos, фото жасағанды, фото түсірген жақсы көреді. Келесі Айгүл, яғни ол ән айтқан жақсы көреді, singing. Келесі Гуля, ол going to the gym, спортпен айналысқан, гимнастикаға барған жақсы көреді дейді. 5-ші Амир, ол playing computer games, ол компьютер ойындарын ойнайды екен. Осыны жазамыз. Келесі 7-ші жаттығу exercise 7 post your comment to Іңкәр's blog about your best friend. Яғни Іңкәрдің блогы жайында досына айтқан блогы жайында постер жаса дейді. Hi Іңкәр, my best friend is Артем. Сәлем Іңкәр, менің жақын досым Артем. We're in the same class at school. Біз мектепте бір сыныпта оқимыз. He is really friendly and fun to be with. Ол менімен бірге сондай көңілді және досшыл дейді. He is also very loyal and helps me when I need help and that's great too. Мен көмекке мұқтаж болғанда ол үнемі маған көмектеседі дейді. Алдияр. Келесі 8-ші жаттығу exercise 8 It's friendship day. Бұл достар күні дейді. Достық күні. Look at the example. Мысалға қара дейді. Then одан кейін draw a card for your best friend. Өзіңнің досың жайында постер жаса дейді. Happy friendship day дейді. You keep all my secrets. Сен менің барлық құпияларымды сақтайсың. You listen to my problems. Менің проблемаларымды тыңдайсың дейді. And you always tell the truth. Құпияларыңды айтасың дейді. Thanks for being my best friend. Менің жақын досым болғаныңа рахмет дейді. Осындай постер өздерің үйлеріңде жасайтын боласыңдар. Бұл жерде мен жазып беретін ештеңе жоқ. Келесі 40-шы бет, 1-ші жаттығу exercise 1 use a table and the clock faces to ask each other the time. Яғни біз мына жерде таблицаны қолдана отырып тапсырманы орындауымыз керек. Бірінші what's the time please? Уақыт қанша болды дейді. It's 4 o'clock. Сағат 4 болды. Have you got the time please? Сенде сағат бар ма дейді. It's 10 to 4.
What time is it, please? Сағат қанша болды? It's 20 to 3. It's the time, please. What's the time, please? It's 8:30. Яғни мына жерде тұрған сағаттарды біз айтып беруіміз керек болатын. Келесі екінші жаттығу exercise 2. These sentences are from a dialogue between two friends. Яғни бұл сөйлемдер екі достың арасындағы диалог. Say them in your language. Оны өз тіліңде айтып бер дейді. What is the dialogue about? Диалог не жайында дейді. Яғни бұл жерде мен ауызша айтып берейін. Are you free this afternoon? Бұл күні сен боссың ба дейді. What time does the card open? Is 4:30 okay with you? Yes, that's fine. See you there дейді. Яғни listen and read to find out дейді. Тыңда және рөлге бөліп оқы дейді. Ендеше оқимыз. Hi Helen. Сәлем Helen. Hi Jenny. Сәлем Jenny. Are you free this afternoon? Сен бүгін кешке боссың ба дейді. I think so. Why дейді. Мен солай ойлаймын дейді. Неге дейді. Do you want to practice basketball with me? Менімен бірге баскетбол жаттығуына барасың ба дейді. Sure. What time does the card open? Ол нешеде басталады дейді. Это 3:30. What time does it close? Нешеде жабылады дейді. At 7 o'clock. 7-де дейді. Is 4:30 okay with you? Yes, that's fine. See you there дейді. Яғни 4:30-да мен сенімен бірге боламын дейді. Жарайды дейді. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ. Келесі үшінші жаттығу exercise 3. Read the dialogue again. Диалогты қайтадан оқы дейді. And answer the questions. Мына сұрақтарға жауап береді. Then read out the dialogue in pairs. Жұбыңмен бірге рөлге бөліп оқы дейді. What does Helen want to do? Helen wants to practice basketball. Helen немен айналысқысы келіп тұр дейді. Helen wants to practice basketball. Баскетбол жаттығуына барғысы келіп тұр дейді. When is the card open? Ол қаншада ашылады? From 3:30 to 7 o'clock. Келесі, what time do they decide to meet? At 4:30. 4:30-да жолығады екеуі. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Find phrases in the dialogue which mean. Яғни мына сөздер диалогтан тап дейді. Яғни олар нені білдіреді дейді. Қатарымен жазуымыз керек. Yes, that's fine. I think so. What time does the card open? See you there. Яғни бұл жерде жаттығудың жауабын жазып қойдым. Келесі бесінші жаттығу exercise 5. Your friend asks you to do one of these things. Change the words in blue in exercise 2 to act out of a similar dialogue. Яғни диалог құрастыруымыз керек бұл жерде. Hi Каусар, мысал ретінде бұл. Hi Анжен. Are you free this evening? Сен осы демалыста кешке боссың ба дейді. I think so. Why? Do you want to go swimming? Жүзуге барайықшы дейді. Баршы менімен дейді. Okay, what time does the pool open? Ол бассейн нешеде ашылады дейді. At 6 o'clock. 6-да ашылады. What time does it close? Нешеде жабылады. At 9 o'clock. 9-да жабылады. Is 6:30, 6:30-да, okay, with you, сенімен бірге боламын. Yes, that's fine. Өте керемет. See you there, сонда кездескенше дейді. Hi Каусар. Бұл жерде уже екінші диалог кетеді. Екінші диалог. Мысалы ретінде екі диалог қарастырылды. Жазып аламыз оқушылар. Осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Сұрақтарың болып жатса, комментарийге жаза кетсеңдер болады.